Қазақ сериал индустриясына қазір әлеуметтік тақырыптар жетіспейді. Жұрт комедия, мелодрама жанрындағы туындылардан жалыққан. Қолдан келгенше қоғамдағы өзекті мәселелерді сериалдар арқылы көрсетіп, одан шығар жолды көрерменмен бірге іздеуге машықтанғанымыз абзал. Астана Медиа Уик алаңында бүгін продакшн компанияларының өкілдері осындай ой айтты. Айтып қана қоймай, телевизия саласының майталмандары мен арна басшыларына төл өнімдерін таныстыруға мүмкіндіктері болды. Меніңше бүгінгі күні рейтинг жинайтын да все-таки әлеуметтік мелодрама деп бүгінгі мысалы бір өгей әке деген бір жақсы бір проекті ұсындық. Ол жерде мына жалғыз басты әйелдер, солай ғой, өйткені қоғамның біздің жаңағы әлеуметтік жағдай, сосын Қазақстанды өркендеу үшін ол бәрі отбасынан басталады. Бүгінгі үлкен бір проблема ол жалғыз басты әйелдер. Сондықтан осындай бір тақырыпты менің ойымша бүгінгі күні енді социалдық, әлеуметтік мелодрама келу деп ойладым.